магистранттар. Бүгінгі біздің семинар сабағының тақырыбы Мұхтар Әуезовтің қорғансыздың күні әңгімесіндегі дискурстың ерекшеліктеріне тоқталамыз. Қорғансыздың күні жалпы Әуезовтің 20-шы ғасыр басындағы әңгімелері өте көп бір жағынан зерттелген, бір жағынан әлі күнге дейін зерттеуді қажет ететін, талап ететін шығармалары. Енді Әуезовтің ең белгілі әңгімелерінің бірі қорғансыздың күні әңгімесін бүгін дискурстық талдау жасайтын боламыз. Назар аударыңдар, Бекзат, бірінші Нұрайдан бастайықшы. Нұрай, мына парақшадағы не туралы айтылады? Нұрай, жалпы Мұхтар Әуезовтің бізге белгілі көптеген әңгімелері, туындылары бар. Соның ішіндегі бізге жақсы танысы қорғансыздың күні әңгімесін бүгін дискурстық талдау жасайтын боламыз. Бұл қорғансыздың күні ол оқырманның көз алдына байырғы қазақ ауылындағы кедейлер өмірінің бір көрінісін алып келетін бір таңдаулы туындыларының бірі. 20-шы ғасырдың бас кезіндегі жазылған. Нұрай, мына парақшада не көріп тұрсың? Не оқыдың? Мына парақшада айтшы. Осы жазушының құпиялы шығармаларының ішінде әлі де шешімін таппаған, әділ бағасын ала алмаған шығармалары бар. Солардың ішінде осы Қаралы сұлу, Қасеннің құбылыстары, Қорғансыздың күні әңгімелерін айтуға болады. Бұл әңгімесін жазушы 24 жасында жазып, осы қазақ әдебиетін 20-шы ғасырдың бас кезінде классикалық биікке көтерген деуге болады. Өте дұрыс. Сонымен бұл жерден бір біз екі ақ сөйлемді айтуға болады. Дұрыс бағасын алмаған шығармалардың бірі осы қорғансыздың күні. Осы қорғансыздың күнін әуезов 24 жасында жазып, қазақ әдебиетін классикалық дәрежеге көтерген шығарма. Бұл парақшадағы негізгі нәрсе осы екеуі. Ал енді мына жердегіні Нұрай оқи ғой. Бұл әңгімеде қайғы қасіреттен көкірек қарсы айырылған 80-дегі кәрі әженің мұң зары, оның жақыбынан, одан соң мұқашынан айырылған, үсті-үстінен ауыртпалық әкелген қатал тағдырдың езгісі, қайырымсыз болыс билердің ызасы, іш сыртына сыймай отырған жесір келінге деген аяушылық сезімі, қабырғасы қатпаған немересі Ғазизаға деген алып ұшқан аналық ақпейілі сюжетке арқау болады. Үйілмелі-сүйілмелі қорғансыз жетімдер үйіне кешкілік өтіріп құдай жолын қылуға сау етіп келе қалған көрші ауылдың Ақан мен Қалтай есімді мұрза сымақтарына ағынан жарылған үш жетімнің, әсіресе аузын ашса көмекейі көрінген байғұс әженің болыс бидің ұлдарына шер тарқатып алай-пұлай бола қалса, олардың көлеңкесіне түсер деген ойы. Соңында ана сөзінің аяққа тапталып қала беруі суреттеледі. Дұрыс. Бұл алдымен шығарманың атауына. Қорғансыздың күні әңгімесінің атауынан ақ қаламгердің қорғансыз адам тағдырын суреттейтінін, оның трагедиямен аяқталатынын білуге болады. Бұл жазушы шығарманың қалай аяқталатынын, яғни оқиға барысын сұхбатпен оқырманға алдын ала білдіріп отырады тақырыбы арқылы. Тақырыптың өзі жалпы шығарманың қалай аяқталатындығынан белгі беріп отыр, жақсы. Белгі беріп отыр. Әдебиет зерттеушісі десем дейді, не дейді? Нұрай? Әдебиет зерттеушісі Дүйсенбаев шағын кіріспенің өзінен ақ қорқынышты оқиғаның төнгенін сезіп, дегбірсізденгендей боласыз. Күннің райы да, табиғат ерекшелігі де көңілдегі күдікті күшейте түседі дейді. Расында да шығарман бастауы осы табиғаттың суреттелуінің өзі қорқыныш ұялатады ғой бастапқыда. Қорқынышты жағдайдың болатындығын кіріспеден ақ сездіре бастағандай дейді. Мысалы ретінде Нұрай, ары қарай жалғастыр. Мысалы, арқалық тауының аса соққан азынаған сарнауық жел де
үйткі соққан ақ түтек боранда ішкек бүккен арам ойларын өзара шарамен, ишарамен ұғынысып келе жатқан жат пішінде екі жолаушы да, иесіз аңырап ұмтылып қалған бірдеңе секілді, ескі қорада, одан жарты шақырымдай жерде басы қара қожалақ болған кішкене төбешіктің үстінде томпайып жатқан бір үлкен кісінің, бір баланың беті барлығы да болғалы тұрған бір сұмдықтың қайғылы оқиғаның жаршысындай сезіледі. Дейді Нұрқатаев. Ақан Нұрқатаев айтады, иә? Сонымен бір болғалы тұрған трагедияны білдіріп тұрған не нәрсе екен? Боран, азынаған, соққан азынаған сарнауық жел, ақ түтек боран, ақ түтек боран. Жатқан ішінде екі жолаушы. Үлкен бейіттен бір кіші бейіт. Иә, ескі қора бейіт. Бұл жердегі ең басты назар аударатын нәрсе, мына логикалық екпін түсіп тұрған нәрсе, сарнауық жел, ақ түтек боран, сосын ескі қора, одан кейін қабір бейіт. Осы бір төрт нәрсе ерекше оқырманды одан әрі қарай бір трагедияның болатындығына сездіре түседі. Одан әрі қарай кім Бекзат? Жоғардағы ойымыз дәлелді болу үшін мысал келдірсек. Яғни даланың көңілсіз ұзақ жолында қажып келе жатқан керуенге арқалық алыстан көрініп тәмейлендіріп тұрады. Жолдың аузында көлденең созылып жатқан тұрқы 10 шақырымдай болғанымен енсіз кереге сықылды жалғызтау. Не бауыры, не сыртында ақтартыны жоқ ысқаяқ. Арқалық жадағай жалғыз қабат болған соң, қыс күнінде жел терісінен соқса да, оңынан соқса да, паналығы жоқ, азынап тұрады. Сондықтан өзге жер ашық болып тұрғанда, арқалықтың бауыры көбінесе бораннан босамайтын. Алыстан қарағанда да, арқалық бұдыры жоқ жаланаш, көруге аса көңілсіз. Тіпті қарағаны өзінде көңілсіз екен, Нұрай. Сондай ызғарлы, қорқынышты, аянышты ортаны табиғат құбылысының да сұрапыл сәтін барынша көрнекті суреттеуі сұмдық оқиғаның алдындағы увертюрадай әсер береді. Алғашқы сөйлемдерден ақ оқырмандарын баурап алып, сезімге бөлеп, дәлелдерін айтқанда таң қалдырып, тіпті үрейлендіріп, бұл жерде еріксіз жетелеп отырады. Оқи отырып, бұл жерде көз алдыңызға қара түнек елестеп, қайсы бір шығармаларда, әсіресе поэзиялық туындыларда эмоционалдық, лирикалық әсер беретін боран бейнесі де жағымсыз жағынан байқалады. Тауда оқырманның еңсесін көтеретін, биік қиялға өлейтін қасиетінен өзгеше құрдымға апаратын мекендей тіршілікті жұтып жатқан орындай ой туғызады. Иә, осы детальдің барлығы. Бұл осы детальдің барлығы да бірде астарлы ойды білдіретін бір амал екен. Жаңағы айдаладағы жалғыз арқалық тауда. Бұл жерде таудың өзі адамның еңсесін көтеріп тұратын таудың өзі бір өзгеше оны адамды құрдымға апаратындай болып көрініп тұр. Жақсы, бұның барлығы астарлы ойды білдіріп тұр екен, иә? Иә. Нұрай, Бекзат, әрі қарай. Ұзақ жол қашытқан жолаушылар осы болымсыз кішкене сызыққа қарап, қоналқаға келетін үйдің әртүрлі көңілсіз жағдайларын еске түсірді. Бұрынғыдан да тұнжырады, көңілсіздік молайды. Қораның сыртынан білініп тұрған осы секілді көңілсіз күйін көрген адам, бейшара мынау қандай сорлының қорасы екен деп еріксіз айтқандай. Яғни бұл суреттің көркемдік эстетикалық қуаты сонда, сұрықсыз қысқы даланың келбетін айықпайтын ызғарды сездіре отырып, автор алдағы трагедияға оқырманың іштей даярлайды. Жалпы автор трагедияға оқырманды даярлайды дейді. Әрі қарай, Нұрай. Осы Мұхтар Әуезов өз шығармасында сюжеті туралы Ахметов не дейді екен? Зәке Ахметовтің ол Әуезовте адамсыз пейзаж жоқ, табиғат болмысы, бұл әрдайым адам болмысы немесе үлкен адамдық мазмұнды білдіретін символ деп өзінің пікірін білдіріп, және бұл пікірмен келісуге де болады жаңағы суреттеулерге қарап. Зәке Ахметов Әуезов шығармаларының барлығында пейзаж не дейді екен?
адам болмысы. Адам болмысын көрсетеді екен, е? Одан кейін біздің назар аударатын нәрсе қызыл түс. Қызыл түсті әдетте бір салтанатты, керемет көтеріңкі көңіл күйді білдіретін түс. Ал бірақ Әуезовтің бұл әңгімесінде қызыл түсі қанның түсі. Осыдан ақ жүрегің бірдеңені сезіп секем алады. Табиғат алдын ала әлде бір жетін жесір жандардың қиналысын сезгендей қатулы қанды қабағын түйеді. Жылай-жылай бар ыстық жасын тауысқандай қызғылтын тартқан күннің жалғыз көзі ақшияды. Бұл көріністі жоқ пен бардың арасынан тұтанған кешкі қоңыр көлеңке алдындағы қалың нұрдың шоғыма дерсін. Әлде бір күнәсіз жанның бейкүнә денесі сол бейуақ шақтағы қалың өрт алауына шарпылып қағаздай жанып кетпек пе? Жүрек секемдене түседі. Расында да күн кетіп бара жатқан кезде даладағы жатқан қар да батып бара жатқан күннің шапағыменен қызарып көрінеді. Аспандағы ақшарбы бұлттар да сол қызарып батып бара жатқан күннің әсеріменен қызарып көрініп тұр. Тіпті тау әппақ қар да қызғылт, аспандағы ақшарбы бұлттар да қызғылт, бүкіл төңіректің бәрі қызғылт мұнарға бөленді дейді. Бұның өзі мынау бір құпия сырдан қатып тұр дейді. Қызыл дүниенің барлығы қызылға боялуы. Ал енді мынау келе жатқан жолаушылар Ахамет Қалтай қалай киінген? Бұл әңгімеде зорлықшы зәбірлеуші болыс Ақан мен атқосшы Қалтайдың қала жақтан келуі деп ол бекер емес екен. Бұл жерде Ақан суреттелуі шапанынан ақ өте жинақы, сырбаз, жолаушының бірінің торғын түсті жаңа тымағы бар, қалың киімнің сыртынан киген сұр түсті шекпен, жағасы қара барқыт. Сәнді киінген, әдемі жаңа тымақ үстінде. Иә, жаңа киінген, жағасы қара барқыт. Иә, ағашқа кірген адам мынау мырза екен дегізгендей. Мырза екен дегізгендей. Бұл екі қонағымыз мынау жаңағы көңілсіз қораға. Мынау бұл бейшара қай бейшараның, қай сорлының қорасы екен дегізгенде үйге келді, иә? Одан кейін бұл жерде не болады? Өте ауыр. Бұл жерде әңгіме басталады, ауыр. 80-ден асқан кемпір, жылай-жылай соқыр болған әйел, оның бейкүнә жас қызды көреміз. Кемпір қандай, қалай сипатталады? Кемпір келешекте көзі көретін ауыртпалықтың қайғының бәрін деп көз алдына анықтап келтіріп, ішінен осының бәрін көретінім рас, осындай азап, қасірет тартатыным шын деп бас иіп отыр. Бірақ адамның жүрегін ішінен танитын кісі болса, кемпірдің жүзіндегі халді көргенде еріксіз бұл адамды шын көңілімен құрметтегендей еді. Дауылдың қара бұлтындай болып әдейі басына арналып келе жатқан қайғы қасіретті көріп, соның алдынан айласыз әлсіз күйде өзінің отырғанын біліп тұрса да, кемпірдің жүзінде үлкен сабыр бар. Күйіп пісіп жасығандықтан белгі жоқ, сынбаған ажар, қажымаған қайрат, кен салқын ерлік бар деген жолдар жоғардағы ойымызды осы айқындай түседі. Қандай қасірет көрсе де кемпірде, кемпірдің түрінде сынбаған ажар, қажымаған қайрат, кен салқын ерлік бар. Бұлар неден жапа шегіп отыр, Нұрай? Мейірімнің жоқтығынан, қаны пезер қарақшылықтан жапа шегіп отыр. Барынан айырылып кедейлік көріп отыр. Дұрыс. Қорғансыздың күніндегі осы үш әйел. Ол тағдыр талтегінің ескілікті заманның құрбандары деп айтуға болады. Бұлар, мысалға, Ғазиза ол Шекспердің әйелдер бейнесімен,
Островскийдің Катеринасымен қатар тұра алады деп айтуға болады екен. Катеринасымен қатар тұра алады деп айтуға болады. Дұрыс. Мынау Ғазиза бетке кетіп бара жатыр, иә? Артына қарап нені көреді? Ескі қораны көреді. Ғазиза кетіп бара жатып, ойланып артына қарап бишаралықтың кебінін киген кішкене ескі қорасын көрді деп суреттейді. Бишаралықтың кебінін киген деп тұр. Бұл кебін нені білдіреді екен? Нені ишаралап тұр? Өлімді, өлімге, қазаға байланысты. Ана айтылады. Бұл үйдегі қорғансыз, қауғарсыз адамдардың шарасыздығын, қауғарсыз адамдардың болашағын ғана айтып тұр. Ғазизді артына бір қарады дағыны қорасын кәдімгі кебінге сенің. Соны астарлы оймен жеткізіп тұр ғой автор. Дұрыс айтасыңдар. Бұл Ғазизаға жасаған қорлық не бұл? Ғазизаға жасалған қорлық арқылы Мұхтар өзінен айтып тұр дейді. Сол кездегі руханиятымыздың аштығын. Ғазиза руханиятымыздың қарашығын. Қалтайдың көмегінен ақан оны су ағаранға тежбер. Яғни руханиятымызды өлтірді дегенді қазақтың мың жылдан берді. 5000 жыл дейміз бе, сонау түрік 10 заманнан келе жатқан руханиятының жоқ болатындығын әуезіп ишаралап тұр дейді. Одан кейін біз қайта-қайта анау жолаушы әлі ештеңеден бейхабар екі жолаушы келе жатқан кезде битті суреттейді. Бұл бит үлкен кісімен кішкентай баланың бейтін көреді. Жаңа қарадық, бір үлкен биттің қасында бір кішкентай баланың бейті көрініп тұр. Бұл нені білдіреді? Бұл қазақ салтындағы әруақ ұғымымен, әруақты пір тұту, әруаққа жалбарынумен тығыз байланысты. Жалпы әруақты айтып отыр дейді. Әруақ қасылды, сүйтті дағыны соласына әуіз мен айтқысы келді? Ата-баба сүйегі жатқан келі топырақтан алыстау, оның бойымызға сіңірген ұлттық танымын санадан ысырып тастау жақсылыққа апармайтындығын айтқысы келді. Яғни бұл жерде Ғазизаның шынағы көрген қорлығы, панасыз қорғансыздығын білдіргеннен кейін оның бетке қарай жүгіруінің өзі сол әруақтан тілейтінін көрсетіп тұр ғой, беттен емес. Әруақтан тілейтінін білдіреді. Жалпы қазақ түсінігінің әруақтардан пана тілейтіндігін көрсетіп тұр. Ал енді сол ата бабаның сүйегі жатқан киелі топырақтан мына жерді қарастырыңдаршы, мына жерге назар аударыңдаршы. Мына көпті Нұрай оқи қойшы. Ендеше ата баба сүйегі жатқан киелі топырақтан алыстау, оның бойымызға сіңірген ұлттық танымын санадан ысырып тастау жақсылыққа апармайды дейді. Киелі топырақтан алыстау, санадан ысырып тастау жақсылыққа апармайды дегенді негізеп тұр дейді. Сол күнгі соққан боран, боранда қандай белгі бар екен? Боран. Боран бұл қоғамда болып жатқан өзгерістерінде көрінісі деуге болады. Яғни бұл жерде боран әңгіменің өн бойында суреттеліп отырғандықтан жағдайлардың бәріне тікелей қатысты. Жазушы саясат бораны бүтіндей бір халықты адастырып шыққан тегінен түп негізінен адастырып жіберуі мүмкін деген мәселе көтеретін сияқты. Мынау боран әңгіменің басталып соңына дейін саясатпен байланыстырып отырған сияқты. Бұл арқылы жазушы мынау бір боранның, бір дауылды дүниенің келе жатқандығын болжап оқырманға айтып отырған тәрізді дейді. Осындай зерттеушілер болжам жасайды. Ал енді сендерге қазір мынандай тапсырма. Жалпы қорғансыздарға жазушы
біз осыны айтып өттік, қорғансыздарға жазушының көзқарасы қандай? Мына сұрақтарға жауап дайындайық. Кім айтар? Қорғансыздарға, қорғансыздар туралы жазушының көзқарасы. Үш әйел бейнесі. Біздің қорғансызымыз үш әйел. Әжесі, орта буын, немересі. Әжесі, келіні, немересі үшеуі. Жазушы не деп отыр? Оларға пана болу керектігін. Пана болу керектігін. Қазір де ондай жағдайлар бар ғой. Иә. Yeah. Соларды қамқорлыққа алу, пана көрсету. Жазушының бұл жерде жазушы емес. Біз мына дискурстарда осыған дейін шығарманы жазғанға дейінгі жазушының ойы, шығарма, сосын оқырманның қабылдауы деген нәрселерді қарастырдық. Айтылды бұған дейін. Ал енді осы қорғансыздар туралы біз не айтамыз? Мұхтар Әуезов осы үш қорғансыз бейкүнә жандар арқылы не айтқысы келді? Ғазиза мен бірге не өлді деп отырмыз? Ғазиза қазақ руханияты деп тұрмыз. Руханият өлді деп отырмыз оның бірге. Өлгендігін айтып отыр деп. Мына екінші сұрақ. Жазушы қорғансыздарын қорғай ма? Қорғап қалды ма жазушы қорғансыздар? Жоқ. Ғазизаның трагедиямен аяқталған жоқ. Қорғаған жоқ. Неге? Неге Ғазизаны аман қалдырмады Мұхтар Әуезов? Сол нәрсені, ақиқат нәрсені көрсеткісі келген шығар. Ондай өмірде бар болғандықтан. Жасырғысы келмеді. Біз жаңа айттық, Ғазиза қазақ руханиятының символы дедік. Ғазиза қазақ руханиятының дедік. Бұл 20-шы жылдардан бастап сонда Мұхтар Әуезов қазақ руханияты өлді деген айтқысы келді ме? Қалай ойлайсыңдар? Жоқ. Ғазиза өлді деген айтқысы келді ме? Өлмеді. Ғазизаны өлтірмеуге болатын деп қалай ойлайсыңдар? Негізінен бұл жерде екі түрлі көзқарас та бар болды деуге болады. Оны ақтап алатындар да бар. Иә. Yeah. Ақтап алатын. Бірақ енді шығарма болғаннан кейін оны жаңа айтып тұр ғой, бейітті барлығын сөз, сондықтан да оны өлтіріп тастаған дұрыс шығар. Оны өлтірген дұрыс дейсіңдер ма? Неге? Себебі оны ары қарай да өлгеннің дұрыстығы не деп ойлайсың өзің? Жалпы сол кезде әйелдің тағдыры 20-шы ғасырда әйелдің теңдігі суреттелді. Қоғамда сондай жағдайлар көбірек орын алғандықтан соны көрсету дұрыс деп есептеймін. Ашық көрсету. Ашық көрсетілу дұрыс деп есептеймін. Ашық көрсетілу дұрыс деп есептеймін. Ондай адамдардың өмірде бар екендігін біліп жүрмін. Арасында қандай байланыс бар? Боран мен әңгіме сюжетінің арасындағы байланыс. Сол боран арқылы сондай бір қайғылы нәрсені көрсетіп тұр, сондай бір дауылды. Кетейік қыздар. Құрметті магистранттар, Ғазизаның өлтірілуі дұрыс деп ойлайсың, ойладың деп не, Бекзат, иә? Неге? Неге Ғазиза өлуі керек еді? Бір жағынан. Сондай адамдардың өмірде бар екендігін көрсету керек. Бұл әуезовтің мақсатында ақан мен қалтай сияқты адамдарды көрсету болды ма? Біз бағанадан бері қалдырып кеттік қой. Ақан мен қалтай сияқты адамның барын көрсету болды ма әуезовтің ойы, мақсаты? Жоқ, бұл жердегі ой жаңағы қорлыққа жан төзбеген, ол жауыздықтың құрбаны болған Ғазизаның тағдыры арқылы қоғамдағы проблеманы ашып көрсеткісі келді. Қандай проблеманы?
Біз жаңа айттық, ғазиза қазақ руханиятының қарашығы дедік. Yeah. Yeah, құрғансыздардың. Құрғансыздардың өмірін. Ғазизаның өлтірілуі бір жағы дұрыс дедіңдер. Ал Нұрай, сен қалай айта ойлайсың, Бекзат оның өлгені өлтірілгені де дұрыс шығар деп. Иә, мен де өлтірілген дұрыс деп ойлаймын. Апай ол арқылы себебі ондай қорлықтан кейін ол Ғазизаның өмір сүріп кетуі де психологиялық тұрғыдан қиынға соғар еді. Біздің тазалығын сақтаған халық, иә? Тазалығын сақтаған дейін ондай қорлықты, ондай мазақты көрген адам тірі жүрген жоқ. Ондайды жасаған жоқ қазақ. Ондайға барғаннан кейін тірі жүрген жоқ. Әуезіп соны айтып отырды жаңа. Руханияттың қарашығы деп отырған сондықтан. Ал енді сендер өздерің қалай ойлайсыңдар? Мынау жаңа әңгіме сюжетіменен бораның арасындағы байланыс, қандай байланыс бар дедім. Осыны қалай қарайсыңдар, қалай ойлайсыңдар? Әңгіме басталғаннан ақ сол табиғатты сүріктеуден басталады ғой сол. Иә. Табиғатты. Және аяқталған кезде де сол табиғаттың көрінісімен аяқталады. Ақтүтек боранның Ғазизаның өліміне әсер, андай Ғазизаның өлімімен тікелей байланыстылығын сол кездегі жинағы. Бұл жерде Ғазизаның өлімі арқылы осы қорғансыздардың жағдайы арқылы әуезіп бүкіл мына қоғамдағы жағдайды. Бұл 24-ші жыл жазылып кетік. 24-ші жылы әліп елдің күш кезі. Ештеңке болмаған жаймашуақ кез. Ал енді сол кезде әуезі осындай алайдың боран, ақтүтек боранға бұл мынау қорғансыздардың басындағы трагедиялық халді алып келіп суреттеп. Сондай қазақ қоғамындағы жағдайдың жаймашуақ, сондай бір тамаша, жақсы азамат соғыс аяқталып, бір малда көбейіп, адамдардың сондай бір бейбіт өмір сүріп жатқан кезінде осындай өте боран, трагедиялы ахуалды алып келді. Осы арқылы саясат боранның тұтастай бір халық теңселтіп жіберетіндігін айтты деп отыр. Осыған сендердің ойларың қалай? Келісесіңдер ме? Жоқ, бұны теріс дейсіңдер ме? Жалпы 28-29 жылдардан басталды ғой қазақ даласындағы бір сұмдық нәрсе. Иә? Келісеміз. Бекзат, менде не себеп келісесің? Дәлелдеші. Бұл Ғазиза арқылы қазақ қоғамын айтып отыр деп отырмыз. Ғазиза арқылы әуезіп не айтқысы келді сонда? Бекзат келісемін деп тұр. Нұрай, сен не ойлайсың? Бұл мына бір халықтың тағдыр тәлкегіне түскендігін айтып отыр деп тұрмыз. Саясат бораны бір халықты адастырып шыққан тегінен түп негізінен адастырып жіберуі мүмкін деп отыр. Шыққан тегі түп негізінен адастырып жіберуі мүмкін деп отыр. Қыздың тағдыры, ұлт тағдыры дейді ғой, сол Ғазизат қызды негізге ала отырып, әуезіп бұл жерде де жалпы бір ұлттың мәселесін сөз қылып отырған сияқты. Осы арқылы саясат бораны деп осы жағдай бүтіндей бір халықты негізінен адастырып, оның шыққан тегінен түп негізінен айыруы мүмкін деп осы шығармасы арқылы
сөз еткісі келген сияқты. Болжам жасайды, болжау. Болжам жасайды. Тұшпалдап отыр, тұшпалдап отыр. Бекзат, сен не айтасың? Бір-екі сөйлемен ғана аяқта, сабағымыз аяқталады. Бекзат. Яғни сондағы айтылған ғой, мен келсем ол. Шынымен де сол қыздың тағдыры арқылы халықтың тағдырын көрсетіп отыр деуге болады. Жақсы. Ал жақсы қыздар, біз міне Мұхтар Әуезовтің 20-сыншы жылдары жазылған, айналдырған 24 жасында жазып, қазақ әдебиетінің классикалық дәрежеге көтерген құпия сыры да көп шығармасын талдауға тырыстық. Біз бұнымен шектелмейміз, алдағы уақытта бұған тағы да барамыз. Үйде осы форманы қайтадан оқып, тағы да қандай құпия сырлар бар, тағы да қандай құпияны негіз етіп жазушы, осы мәселеге назар аударыңдар.